Армысыздар ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер, эфирде сырлас аяқ бағдарламасы. Оның бүгінгі жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбекқызы өздеріңізбен тікелей эфирде қауышып отырғанына өте қуаныштымын. Сонымен бүгінгі күн бейсенбі. Бейсенбі күн барша мұсылман баласының ерекше қуанып қарсы алатын күні. Бүгінгі күн сауапты істерге толы болсын дейміз. Қандай да қолдарыңызға бір істі алып жатсаңыздар, берекесімен болсын дейміз. Бүгін Алматыда қалың қар жауды, жолда абай боламыз деп отырып, мүмкіндік болса, біздің сырласайық бағдарламасын тамашалаңыздар дегіміз келеді. Сонымен бүгін қандай тақырып? Бүгінгі тақырып әдемі тақырып, жұмсақ тақырып. Ата-анаға бала неткен тәттеді, сол ғой біздің қызығымыз, бағымыз, өлдері, тайтай басқан сәттері, солар үшін шырылдайды жанымыз. Баламыз үшін жанымыз шырылдайтыны ақиқат, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай жүретініміз ақиқат. Енді сол балаларымыздың 5 жасқа дейінгі күтімі және тәрбиесі жайында бүгінгі эфиріміз өтпек. Бүгінгі бағдарламамыздың меймандары, қош келдіңіздер. Бізде бүгін эфирде қонақта педиатр Азиза Абжан және де әнші Дана Махамбаева. Дана біздің сүйікті қонағымыз. Жиі шақырып тұрамыз, өйткені айтары бар ханымның. Екеуі де ана, бала күтімі жайында бүгін әбден айтатын шығарсыздар деп ойлаймыз. Сонымен не себепті 5 жасқа дейін, жалпы бұл кезеңнің айырмашылығы неде? Осы 5 жасқа дейін келген дүниеге келіп, 5 жасқа дейін баламызды тәрбиелейтін кезде, тәрбиесінде де, денсаулығында да, жалпы одан кейінгі дамуында да қалт жібермейтін барлық мәселелерді бүгін шығесіне дейін тізіп шықсақ дұрыс болар. Ханымдар, экран алдынан алыс кетпеңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Ал? Неліктен 5 жасқа дейін деп жатыр қой. Бұл кезде мен айтар едім, фундамент қалыптасады деп. Егер де кез келген үйдің болса, қарапайым, фундаментін жақсы қалыптастырсаңыз, ұзақ жыл сізге қызмет жасайды. Баласында сияқты. Егер де 5 жасқа дейін оның күтімі жақсы болса, оның әр қарай денсаулығы жақсы болады деген сөз. Ол күтім деген енді бұл өте ауқымды тақырып. Бала күтімі сол перзентханадан ақ басталады. Иә, содан бастайық. Асылында негізінде ханымдар, бізде қазақта айтады, баланың тәрбиесіне де, күтіміне де, тіпті баланың құрсаққа біткен күннен бастап емес, әкесінің баласына жақсы ана, оның дамитын жақсы анасын таңдап беруінен басталады дейді. Жақсы, мақұл делік, бала дүниеге келді перзентханадан бастасақ. Перзентханадан басталғанда ең алғаш күтімі бұл дұрыс емізу. Дұрыс емізудің өзі үлкен рөл атқарады. Біріншіден, дұрыс емізу, егер де ана дұрыс емізетін болса, баладағы ішік кебу процесі болмайды, жақсы салмақ қосып, мысалы, перзентханадан алғаш шыққан кезде салмағына қарайды да. Егер де бала жақсы салмақ қосып жатса, онда перзентханадан уақытында, яғни 3 тәулік ішінде шығады деген сөз. Бала жалпы қанша салмақ болып туылу керек дүниеге? 2,8 кг жоғары салмақ, бұл қалыпты салмақ деп аталады. Ал бойының ұзындығы? 50-51 сантиметрден жоғары. Баланың құрсақта жатқан кезде дамуында қазір бұл бүгін шығесіне дейін айтамыз, бір ауық Дана ханымға сөз кезегін беріп өтек, сіз енді қазір омырауда кішкентайыңыз бар, осы баланың жаңағы дұрыс емізуіне байланысты баланың қалыптасу деп жатыр, иммунитетінің де дұрыс қалыптасу, мысалға, енді сіз дәл қазірге таңда енді ғана босанып отырған жас ана ретінде не айтасыз? Осыған дейінгі дүниеге алып келген балаларыңызда нені қалт жібердіңіз? Мына соңғы жүктілігіңізде, соңғы нәрестеңізде не нәрсеге басқаша ерекше көзқарастасыз? Енді баланың жаңа денсаулығын жас кезде, енді күйеуге шыққан кезде, бірінші бала туылған кезде ол денсаулығына шын айтқанда көп мән бере бермейді екенсің. Жас боласың ғой енді, себебі ауырса. Қанша жаста босандыңыз? 23 жасымда. Содан көп нәрсе білмейсің енді, ауырса не, қалай емдеу керек, не істеу керек дегенде, барлығына жаңағы больницаға жүгіре бересің, енді бірінші балада дәрігерге жүгіре бересің, сәл температурасы көтерілсе жаңа орап алып жүгіре беретін, сондай жаста болдық енді бірінші балада.
одан кейін барып, екінші, үшінші балаларымды енді босанғаннан кейін жайлап-жайлап түсіне бастадым. Жа, практикамен келеді дейді ол барлық нәрсе. Сол не істеу керек, жалпы осы балаларымды дүниеге енді алып келіп осы енді неше жылдан бері енді осы Аллаға шүкір сол енді балаларымды өзім қазір өзім дәрігер бола бастадым жаңа. Өзіңіз дәрігер болып. Бірінші мені сабырлыққа үйретті. Қандай жағдайда да? Не паниковать деген жаңаға, иә? Сабырлы болды, иә. Жаңа температурасы көтерілгісе де сабыр сақтаймыз. Оның барлығын жаңағы өту керек екен сол процестен. Вирус шықтырса да, тамақ ауырып қалса да, әрине ол міндетті түрде докторға көрсетеміз ғой, бірақ бірінші мәселе біздің жас аналарда ол паникаға беріледі. Ойбай не істеймін, ойбай мынау болмай жатыр, мынау мынандай болып жатыр деп ше. Оның өзінің жаңағы схемасы бар екен ғой емделеді. Ол балаға беріле ме мысалы сіз сондай бір сабырсыздыққа беріледі. Жаңағы ол бірінші балада мен айтып отырмын ғой көрмегенді көрін шынды айтқанда. Қасында енем де болған жоқ. Мамам да алыста болды, жалғыз өзім, иә, 23 жастамын енді. Иә, әдекеңмен. Әдекең қайдан білейін, қайдан білейін деп қарап тұрады. Енді докторға барамыз. Содан ұстап алып больницаға жүгіреміз. Негізі сабырсыз болып кетеді. Ананың өзі жаңа паниковать етсе, кішкентай балада шыңғырып жылай береді. Емшектің жа сүтімен барады ма, омыраудың сүтімен сондай болады. Жалпы көп нәрсені үйрендім. Бірінші бала ол мен үшін жалпы көп тәжірибе болды. Көп үлкен сабақты мектептен өттім десем де болады. Көп өзімде ауырып қалдым. Омырауымды сырып алған жағдайда болды. Больницаға неше рет түсіп, реанимацияға дейін жеттім. Тіпті сондай жағдайға да жеттім. Ол енді менің жағы сабырсыздығымның екіншіден неопытная дейміз ғой жағы ошылап. Ешқандай тәжірибем жоқтығынан қалай емізу керектігін білмеймін, не істеу керектігін білмеймін. Сөйтіп ауық-ауық емізіп тұру керектігін ешкім үйретпеген. Сол үш күннен кейін мен жағы доктордан шығарып жіберген ғой жаңағы баланы қолыма ұстатып больницадан шығарып жіберген роддомнан. Содан ары қарай не істеймін енді бала күтімін жаңағы сол мектептен өтуім керек болды мен. Сосын оны әр ана өту керек екен. Сол енді мен жастарға айтайын дегенім сабырлы болу керек екен барлық жағдайда. Міндет енесі бар жаңағы келіндер бақытты былайша айтқанда. Енелер айтады ғой былай жаса былай жаса мынауың дұрыс емес деп. Жауырыны жаңа жабысып қалмасын деп. Жабысып қалмасын деп. Иә, ол қырқынан шыққаннан кейін келді енем. Одан кейін мен уже біраз нәрсені біліп қалдым ғой оған дейін. Қырқына дейін қырық жанып шығады. Иә, докторға да түсіп бір шықтық. Қалай ауырып та шықтық. Баламды да ауыртып алдым сол екі ортада жүгіріп жүргенде. Жаңағы қыстың күні болатын бірінші қызымды босанғанда. Сондай сондай жағдайлар енді барлығы өмірдің мектебі мен келеді ғой енді жаңағы баланы босанғаннан кейін тәжірибе ретінде сол жаңа айтып жатыр ғой дана ханым айтып жатыр ғой бала ананың көңіл күйі деп ол өте дұрыс нәрсе сыйлауға келеді ғой сол кезде бірден айтамыз так тынышталыңыз бірінші анасыз сабыр сақтаңыз иә ата біздің еміміз көмектеспеуі мүмкін егер де анасы сабырсыз болып тұратын болса анасының көңіл күйі өзгереді қарапайым іш кебудің өзі мысалы сабырсыз аналардың балалары іш кебумен өте неліктен баланың іші кебеді және шырқырап жылайды айтады ғой жаңағы ішектері енді ғана дамып келе жатады әртүрлі сұйықтықтар мына бұрындары ананың құрсағында жатады одан кейін жаңағы әртүрлі ағзаның қалыптасуы солай болады дейді болмаса біреулер айтады газды сусынды жаңағы аяғы ауыр кезінде ішкен келіншектердің балалары жаңағы не іші кеуіп сөйтіп жылап сөйтіп жатады дейді енді шын айтқан кезде менде ондай не болған жоқ бірақ мен қолымда келін болды кішкентай алғашқы нәресте дүниеге келген кезде енді біреуіміз жаңа үтікпенен ыстық нені жаялықты ішіне салып біреуіміз қатты қысып алып күні түні әйтеуір 4-5 адам жүретінбіз кезектесіп енді осындай болмау үшін не істеу керек жалпы бұл іш кебу деген барлық баланы мазалайтын процесс өйткені ол міндетті түрде болатын процесс иә біреуінде жеңіл өтеді біреуінде ауыр өтеді жеңіл өту үшін не істеу керек енді қараңыз ол негізінде барлық баланы 4-6 айға дейін мазалайды себебі оның асқазан ішек жолы енді қалыптасып келе жатыр да ана сүтін түскен ана сүтін қорыта алмайды дұрыс
содан газ пайда болады да, и сол баланы жаңағы ішке бұл процесс болады содан. Ал ананың тамақтануында қандай не болу керек, шектеулер болу керек баланың іші желденбес үшін? Жаңағы газды тудыратын өнімдер, мысалы 40 қабатсында, сонда өнімдер шектеу керек, газды сусындар шектеу керек, және де тағы да бір айналып келетін бағана перзент қанадағы жағдай дұрыс емізу. Егер де дұрыс емізбейтін болса, ему процесс кезінде бала ауа жұтып қояды да, соның нәтижесінде ішектерде газ жиналады. Содан ішкеу процесі болады. Және де еміз болғаннан кейін баланы 15 минуттай тік қалыпты ұстап кекірту керек. Кекіртіп, құсатын болса құсқызып, иә. Сосын баланы егер де ішпен жиі жатқызатын болса, онда ол процестер балады жеңіл өтеді. Ішпен жиі жатқан кезде іш мышцалары қатаяды бұлшықеттері, и бала өздігінен жел шығара алады. Егер де енді ішкебі процесі жеңіл өту үшін қазір арнайы препараттар бар ғой. Мысалы, укроп суы деген сияқты, соны әр емізер алдында профилактикалық мақсатта беруге болады. Укроп суы шын айтқан кезде ол қаншалықты пайдалы бала? Көмектеседі, иә. Жаңағы газдың жеңіл шығуына көмектеседі. Біздер бұрынғы кезде ата-баба салтына келетін болсақ, укроп дегеннің атында білмейтін, затында білмейтін, сол кездегі балалар неге жаңағы тоқпақтай, жаңағы неге қазіргі балалар кішкене әлжуаздау болып дүниеге келеді? Бұрын кезде балаларымыз неге түртсе де жаңағы жыламай жата беретін еді? Енді бұл жерде экология, ананың жүктілік барысындағы тамақтануы, жүктілік барысының өтуі барлығы әсер етеді. Мысалы, жүктілік барысында қазір басым көпшілік аналарда темір тапшылықты анемия болады. Ал анемияны аналар жеңіл түрде қабылдайды. Ал ол босанғаннан кейін міндетті түрде оның ана сүтінде темірді жеткіліксіздік бар ғой. И ол балаға беріледі да, баланың организмінде де темір жетіспеушілік пайда болады. Ал темір жетіспеушілік оның өте несі, асқынулар өте көп та, соның ішінде жаңағы иммунитеттің түсуіне де әсер етеді. Себебі темір жетіспеушілік болған кезде жалпы организмге оттегі тасымалдау қиындайды. Соның ішінде иммундық жасушыларға да оттегі дұрыс тасымалданбайды. Иммундық жасушылар оттегі тасымалданбағандықтан олар көбейе алмайды, инфекциямен күресе алмайды деген сияқты. Оның бір сөзбен айту емес, әр адамды жекелей солай қарап тексеру керек. Бәрекелді. Ел болам десең, бесігіңді түзе деген тағы да өзіміздің қазағымыздың жақсы бір сөзі бар, иә. Осы бесік тақырыбына келетін болсақ, біреулер жаңағы енді ата салт деп тағы да айтсақ, енді өзіміздің салтымыздан асып ешқайда бармаймыз, ақиқат. Сол бесікте өскен көптеген қазақтың маңдайалды ұл қыздары дүниеге келген еді. Ақыны да, батыры да, былай алып қарасаңыз, иә. Қазіргі таңда балаларды бесік соншалықты қымбат тұрмайды, иә. Бірақ бір отбасылар бар, бір қарасаң балаларының енді туған шақалақ балаға мысалға 400-500 мың теңгенің жаңағы арбасын алып қойып, соған жатсат ол деген әрі кетсе бір 8-9 ай ғана жататын дүние ғой балып қараған кезде. Бесікке бөлеп баланың ұйықтату, бесікке бөлеу, жалпы осыны сіздер қаншалықты педиатр маман ретінде жас аналарға кеңес ретінде бересіздер? Енді бесікке біз айтамыз, 40-нан шығарғаннан кейін баланы жалпы тексеруден өткізіп барып, егер қарсы көрсеткіштер болмаса жатқызуға болады. Яғни педиатрдың кеңесінен өтеді, невропатологтың кеңесінен өтеді, одан кейін ортопед хирург. Қандай қарсы көрсеткіштер болады? Неврологиялық патологиялар, одан кейін ұршық буын дисплазиясы балаларда жиі кездеседі. Қалай қалай? Ұршық буын дисплазиясы. Егер осылар болмаса, онда беске бөле беруге болады. Және де ортопедтер, олардың айтуы бойынша, осы ұршық буын дисплазиясы болмаған күнде болмады. И оны беске бөлегенде, өткені қимыл қозғалысы азаяды оны беске. Содан ұршық буын дисплазиясын қолдан жасайды дегенде пікірлер бар. Ғалымдардың айтуы бойынша. Иә, ортопед осы хирургтардың айтуы бойынша. Енді осы жерде ол қаншалықты дәлелденген? Енді ол кісілер солай айтады да, мысалы приемға келеді, сіздерде беске жатасыздар ма? Егер де иә десе, онда сіздерде беске жатудың әсерінен болды, немесе бұл ұршық буын дисплазиясы тұқым қуалаушылықтың әсерінен болды, немесе ұршық буын дисплазиясы құрсақта жатқан кезде дұрыс емес қалыптың нәтижесінде болды, немесе анасының құрсағы кішкентай болды, бала ірі болды, сондай сияқты бірнеше себептердің нәтижесінде пайда болады. Кейде балалардың бір аяғы бір аяғынан қысқа болып қалды, иә. Сол ұршық буын дисплазиясы бір арнайы бір аппараттарды отырғызып қойғанда балаларға сондай обал негізінде. Иә, иә, қимылдай алмайды.
балаға жайсыздық болады. Қимылдарын шектейді, мысалы, ол бала еңбектегісі келеді, отырғысы келеді деген сияқты. Оны шектейді барлығын. Қазіргі таңда енді сіз мына осы біздің Қазақ даласына коронавирус ханшайым келгеннен кейін бәріміз құйрық майға жүгірдік. Оған дейін бәріміз бас тартып, осы сұмдық бір европейшіл халықтар болып кетіп едік. Асылында қазіргі таңда көптеген эндокринолог мамандар да кәдімгі өзіміздің құйрық майды, қазық артаны кеңінен кеңесетеді, өйткені біздің мынау тарих талай жылдар бойы қазақтың өзінің бойына сіңген тағам мәдениеті, тағамдану, тамақтану мәдениеті, былай алып қарасаңыздар. Енді осы құйрық майыменен сылау. Көптеген аналарға педиатрлар сіздерге көп нәрсе байланысты. Иә, өйткені сіздерден жас аналар көптеген ақыл кеңес сұрайды. Сіздер құйрық майымен сылауды қаншалықты кеңес етесіздер? Болмаса жаңағы шетелдік түрлі сұйық майлар бар, иә, балаларыңыз сылайтын, басқа дегендей. Сіз әрі жаңа массаж жасайды екенсіз. Енді осы жайында айтып кетсеңіздер. Сіз қолдандыңыз ба жалпы, Дана ханым? Құйрық майды ма? Қолдандық қой, қазақпыз ғой енді. Қолдандық. Бірақ педиатрлар менің ойымша оған қарсы. Не себепті? Себебі бала әлі тынысалу жүйесі әлі толықтамаған жоқ. Оның қосымша ол терісімен де демалады, иә. Егерде сіздер оны сылап тастайтын болсаңыздар, оның еще баланың жылу реттеу қабілеті де дұрыс дамымаған. Олар соның арқасында жаңағы жылу реттеу бұзылып, мысалы, терісімен дұрыс демалмай, одан сайын мысалы ауру процесінде қызу көтеріп жатып, одан сайын дене қызу көтеріліп кетуі мүмкін деген сияқты. Сондай қарама-қарсы пікірлер бар. Енді құйрық майдың ауруды емдейді деген ғылыми тұрғыда дәлел жоқ та. Сондықтан біз аналарға онымен емдейсіз, онымен жазаласыз деп айта алмаймыз. Жақсы. Ал енді қандай маймен майлауды сіздер көбіне? Массажды айтасыз ба? Массажды да жалпы былай баланы майлап тұрғанға. Жалпы баланы біз қазақта 40 күн бойы майлайды ғой негізінде. Ол кезде кәдімгі күн бағыс майын стерилдеп, күнделікті стерилдеп қолданады. Массажда ол майдың қатты маңыздығы жоқ. Қолданбасаңыз да болады. Просто анасының қолы жеңіл жүру үшін ғана аз мөлшерде қолдану керек. Сол балаға аллергия бермейтін кез келген крем май. Жақсы. Баланың иммунитеті жалпы қанша жасқа дейін қалыптасады, иммунитеті мықты болып, жалпы кез келген вирустық ауруларға қарсы төтеп бере алатындай баланың иммунитеті тепсе темір үзетіндей қылып, қандай жағдайда жеткізуге болады жалпы. Сосын кішкене күннен бастап жаңағы түрлі антибиотик деп жатады, басқа деп жатады, қайтетсе жаңағы уколдары тіпті кішкентай баланы шырылдатып системаға да салып жатады. Осы қаншалықты дұрыс бұрыс? Сосын екпелер жайында. Екпе жайында да қазір көптеген түрлі теріс пікірлер де бар, басқа да пікірлер бар. Жалпы енді қазақ қазаққа жау емес қой. Сіз қазақ қызы ретінде не дейсіз? Жалпы бала негізінде 6 айға дейін анасының иммунитетімен өмір сүреді. 6 айдан бастап баланың өзіндік иммунитеті қалыптаса бастайды. Яғни омырау сүтімен, ана сүтімен барады, ана сүтімен барған. И 6 айдан кейін ол өзінің иммунитетін қалыптаса бастайды. Енді иммунитетті жоғарлатады деген халық арасында теріс ұғым бар. Иммунитетті жоғарлататын ешқандай да сиқырлы таблетка таяқша жоқ. Тек қана иммунитетті қолдай аламыз. Оның өздігінен даму үшін, өздігінен күшею үшін. Ал иммунитет кәдімгі іштен қалыптасып келу үшін жас ана құрсаққа біткен кезінен бастап не істеу керек? Баласының денсаулығы мықты болу үшін. Ол енді өте ауқымды тақырып негізінде бір сөзбен айтып. Бәрін білгіміз келіп жатыр. Бір сөзбен айтып, оны міне осындай схема деген нәрсе жоқ. Жалпы ол анасының негізінде иммунитет деген бұл инфекциямен қатынас жасай отыра күшейетін нәрсе. Және де егер де ағзада жаңа айтқан. Яғни ата анасы бала дүниеге келмес бұрын міндетті түрде әйел дәрігеріне, ерлер дәрігеріне барып, бойларындағы түрлі вирустық инфекцияларға қаралуы қажет. Әрине, жаңа айтып жатқандай,
жүктілікті жоспарлау керек деген сияқты. Жүктілікті жоспарлау керек. Ағзасына қажетті макро микроэлементтер. О, сарада бір аса қажетті болып отырған телефон қоңырау келіп тұр екен, хабарлап, қабылдап үлгерейік, одан ары жалғастырамыз. Қайырлы күн, сәлематсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, айта қойыңыз. Есенсіз бе? Қайырлы күн. Күнде 10 рет, 12 рет, енді қазір жайдаватыр 5 рет, 4 рет, 3 рет. Ну, өте сұйық болып, расыларлар шығады. Сол түстен ба? Сын білейін дегенмен. Неше ай, 4 ай болды ма балаға? Берсі 11-і 4 ай боламыз. Бәрекелді, үлкен азамат болсын, болмаса азаматша болсын. Аха, Алла сүйген құлдан болсын, қазір жауап беріп көреміз, айта қойыңыз. Енді нақсын сұрағына жауап беретін болсақ, тістен де болуы мүмкін, немесе ішек инфекциясынан болуы мүмкін. Оны нақты айту үшін баланы көру керек. Енді бұл кісі 10 ретке дейін іш өту процесі болды дейді. Жалпы ол іш өтудің дәрежелері бар. Орта, жеңіл, ауыр дәрежесі. Іш өту бұл ағзаның сусыздануымен қауіпті. Сондықтан да бұл кісіге айтар едім, бірден педиатрды шақырту керек. Егер де тістен болатын болса, онда қызыл иекті педиатр қарап көреді, ісіну бар ма, тіс шаруға дайындалып келе жатыр ма деген сияқты. Жалпы тіс неше айдан бастап? Енді ол негізінде орта есеппен 6 айдан бастап жарады, бірақ әр бала жеке тұлға әр түрлі дамиды. Мысалы, 2 айында да жаратындар бар, 4 айында да жаратындар бар, 6 айында тіпті 9-10 айында жаратындар бар алғашқы тістер. Жақсы. Су жетіспеушілігін қайдан біледі ана? Оны педиатр қарап тексереді. Жалпы? Жалпы ол кезде бала әлсіреп қалады. Суды берсе, қатты қалап суды ішеді. Содан кейін кезде балар... Ашқарақтанып ішеді. Ашқарақтанып аха. И кезде бала қатты әлсіреу нәтижесінде жатып қалады, ембей қалады деген сияқты. Оның да дәрежелері бар. Қанша миллиграмм су беруіміз қажет балаға күнделікті жалпы қажетті болған? Қажеттілігіне қарай, өзінің сұрауына қарай суды бересіздер. Егер де бала еметін болса, 6 айға дейін негізінде анасы күнделікті 2 литр су іше, балаға су берудің қосымша су берудің қажеті жоқ. Ал егер де бала қосымша тамақ ішетін болса, 6 айдан жоғары, сол кезде балаға су беру керек. Немесе 6 айға дейінгі бала аралас тамақтанатын болса, немесе ана сүтін немесе смесь, ол кезде су беру керек. Немесе ана сүтін ембейді тек қана қосымша тамақ жаңа смесь ішетін болса, онда су беру керек. Қалауы бойынша. Жақсы, тағы да бір телефон қоңырауы бар екен, қабылдап жіберейік, кәнеке. Армысыз, сіз тікелей эфирдесіз. Енді мен айтқаным, өткенде 30 жылдық қатылғанда күміс туралы айтып едім, сонда күміспен ине жасаса, ине. Күміспен жаңағы кішкентай баланың құлағынан бұлағы қысып, қызылала болса ер адам. Оны лечить етеді, әйел ер адамы келісінше біледі. Сол дұрыстан дұрыс емес па деймін, сол бұрынғы болғанда қандай ғой, сол үлкен кісіден тыңдап жатырмын ғой. Жақсы апа, қазір Алла деніңізге саулық берсін, жауап берейік. Балалардың кішкене күнінен балалардың құлағынан бұлақ ағатындай жағдайлар болып жатады, иә? Енді біз бұл халықтық емнен онша келісе береміз, әрине. Біліп отырмыз. Ол жерде атит, құлақтың қабынуы болуы мүмкін. Бала мүлдем саңырау болып қалуы бек мүмкін ғой, иә? Егер бір нәрсені дұрыс жасамаса. Қабыну ұзаққа созылып кетсе, ол әрине асқынуға алып апа, қазір дамыған заман ғой енді. Мынандай әп-әдемі ақ халатты абзал жандар отырған кезде жаңағы баяғының дәстүрін қоя тұрып, кішкене балаға денсаулығына салғырт қарамай, өзінің маманына апарып тұрған дұрыс болар асылында. Жаңағы айтып жатыр ғой, құлақтан бұлақ ағу деп балаларда көбіне. Балаларда мына жердегі мұрын, құлақ барлығын ара қашықтығы өте тарды. Ауыз бен мұрынмен инфекция кіргеннен кейін құлаққа баруы тез. Шығатын жердің бәрін іздеп кетеді, иә? Тез, содан құлақтары бірден қабынады. Көбінесе ортаңғы атит дейді, сол дамиды. Жаңа апа айтып жатыр ғой, сол кезде мына оқиға есіме түсіп жатыр да. Айта қойыңыз. 40-ына дейін баланың омырауын сығу. Осы процесс, осы жағдайды мен өзімнің парақшамда да, ақпараттық желілерде де айтып жүрмін да. Апалар айтады, егер де омырауын сықпаса, ол баланың ертең кеудесі дәу болады, немесе қолтығынан жағымсыз иіс шығады дейді. Ал оның оған ешқандай да қатысы жоқ. Қыздар, келіншектер, мінекей. Баланы шыңғыртып, омырауын сұғудың қажеті жоқ. Ол анасының гормонынан
үлкен түсінет, ол өздігінен кетеді. Оны мен естіп алдым да жағамды ұстадым, 40 күн бойы сұғады екен да. Масқара. Сосын? Содан ол бала қандай болады? Ол эмоционалдық, ол деген әр түрлі стресске түседі ол бала деген. Стрес балаға. Мен бірінші тестіп тұрмын. Анасының өзіне де стрес қана баланы сығу деген. Ана шырқырап жылап жатады. Ананы қинап жатасың. Еше оны сыққан кезде қолыңыз таза болмаса, қоршаған ортаңыз таза болмаса, ана сүт безіне инфекция түседі, одан мастит пайда болады. Ойбай. Кішкентай енді туған балада. Қыздар, ханымдар, көз ашық. Адамдарымыз ғой енді, осыған өте абай болыңыздаршы. Көрдіңіздер ме? Мұндай біздің бағдарламада қандай қажетті сұрақтарға біз жауап іздеп отырмыз. Ал енді жаңағы баланың арқасына бір не шығады ғой жаңағы? Кен дейді ғой. Я, оны не дейді және оныған не істеу керек біз? Ол көмесе әлі аунамайтын балаларда болады. Өйткені бір рет жата бергеннен, на түк бар ғой. Сол түктер түйдектеледі. Ол неліктен бір балада болады, біреуінде болмады? Ол түкті балаларда шығар. Басын көпшілігінде түкті балаларда жаңа. Ол арқасына батады, содан ұйықтай алмайды дейді. Үйкелгеннен ол тікен тәрізесі болады. Аха. Ең соңы шамендеп, массаж жасап, жаңаға өзінің жолдары бар техникалары, солар арқылы алып тастауға болады. Енді прямо оны кейбір аналар қолдарымен жылып жатады, пенсетпен жылып жатуға керек жоқ. Егер мазасын алып жатса, алып қалады. Арқадан шығады, мына жерден шығады, санынан шығады. Түк көп тұр ғой сондай. Түк, иә, ол анасының шемішке шаққанынан деген сияқты. Иә, соны айтып жатады. Жоқ, ондайға қатысы жоқ. Не ғой, негізі аңыз ертегілерге ұқсасын білмеңіздер. Көзіміз ашылып, енді әзілден ағытып, қалжыңмен қағытып отырмасақ тағы да сәні келмейді. Дана ханым, тағы да бір перзентханаға барып келесіз ғой. Қазір сөйтіп отырсың ба? Енді өзіңде тағы да бір аналық өзіңнің бір жаңағы құлақтарыңызға алтын сырға деп отырып, жас аналарға өнерде жүресіздер, жалпы өнерде жүрген кезде баланың тәрбиесіне кейде бір қалт жеп жататын кездер болады, әттеген ай деген кездеріңіз болды ма, болмаса соның орнын толтыратындай, енді бұл кісі баланың дамуына көп сұрақтарға жауап беріп отырса, сіз сол 5 жасқа дейін баланың тәрбиесінде сіз не нәрсені алға мақсат ретінде қойдыңыз? Енді сөзіңіз өте орынды, жаңағы өзіңіз айтпақшы. Концерттерде осы 2 жыл ғана болды ғой, үйде отырып қалдық карантинде. Оның алдында әрине концерт көп болды, ары-бері жүріс көп болды. Балаларды жаңа үйге көмекшілеріме тастап кетіп, сөйтіп жүрдік қой енді. Енеміз кейіннен келді, енемнің қолында да өсті. Сол енді менің көзім жеткені барынша жаңағы сөзімнің бағана басында айттым ғой, сабырлы болу керек деп. Екінші жағынан кез келген нәрсені қалт жібермеу керек екен. Мысалы, болады ғой бір, кейде ойлайсың, мысалы, ой, ішім ауырып жатыр деп айтады да балаларша. Оны, мысалы, неге ауырып жатыр, неден болды деп. Кейде мән бермейді де кейбір ата-аналарша, ой, қойшы ол деген, жай ауырып жатқанша, дұрыс емес нәрсе жеген шығарсың дегендей. Соны неге ауырып жатыр, соны негізі былай жай ғана өткізіп жібермеу керек екен. Мен енді басымыздан өткен бір нәрсені айтып берейін, оқиған. Осы бір екінші қызым ішім ауырды дей берді, кішкене температура. Қанша жаста? 6 жасында. 6 жасында. 6-7 жасында, иә. Сосын кейін бір күн өтті, 2 күн өтті. Ой, енді жаңағыда баяғы, жаңағы байсалдана кейіпіне еніп алып, ой, іштен кетпейді ол деп жаңағы үйдегі бар дәрілерді беріп қойып, сөйтіп отырсам, сөйтіп болмай қатты ауырып жатыр деген кезде уже скорый шақырдық, сөйтсек соқыршек екен. Көрдіңіз ба? Сіз ойламайсыз ғой, 7 жасар балада қайдағы соқыршек деп. Ал енді сәл ғана кешіккенде ол жарылады екен. Сонда ол 2 күн бұрын айтып жүрген ішім ауырды деп. Сонда біздің әгі немізді әгі жайбасарлығымыз, ой жақсы ғой ол деген, өзі ғана қойып кетеді, өзі ғана бүйтіп кетеді деп. Сол енді әр нәрсеге мән беріп қарау керек. Енді әр баланың қай жері ауырып жатыр, қазір соған мән бере бастадым мен. Неге ауырып жатыр? Сен бір күн бұрын не жеп едің дегендейші, қатты ауырып жатыр ма деп басып көреміз үйде. Кәдімгідей ауырып жатыр десе, онда шақырамыз скорыйды. Ол кішкене болады, бір еркелік те болады арасында балада. Садикке барғысы келмейді. Бір уақытта бір шай ішіп болып қарап қалсаң жүгіріп жүреді. Бала ғой, еткізумен білмей қалады, иә. Еткізумен. Негізі мен бір қызық айтайын деп отырмын. Үйде не қайын сіңліңіз, не абысыныңыз, не енеңіз педиатр маман болу керек екен десе. Өте дұрыс. Қазіргі ханымдар бір тағы да телефон қоңырау келіп тұр екен, қабылдап үлгерейік.
Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Екі жастағы баламызда ер бала. Иә. Соны аяғын үш мәжірес көтеріп, бірақ бұлай тұрғанда тігіне табанымен тұрады. Соны педиатрға көрсеткенде қадынықпен дейді. Солай ма, әлде? Қадынықтан дейді. Аса педиатр ауру деген бар. Қадынық бар ғой. Жалпы осы ходунок дейді ғой енді баланың, қазақша аты қалайды. Соған байланысты даулы мәселелер болып жатыр. Рахмет сізге, апа. Қазір сұрағыңызға жауап береміз. Осыған байланысты баланың талпынысына шектеулер қойылып жатады дейді. Сондай сияқты нәрселер бар. Ғалымдар не дейді негізі десең? Негізінде ходунокқа өзіңнен жүре алмайтын, өзіңнен отырмайтын баланы отырғызуға болмайды. Себебі ол әлі отыра алмайды. Оғанасы қай уақытта бекет бала жалпы оның жаңағы? Жалпы жүріп кеткенге дейін ғой. Бір жасына дейін жалпы даму болады, физикалық даму болады. Енді жаңа айтып жатыр, ходунокқа отыру. Отыра алмайтын баланы отырғызсаңыз, бел омыртқасына күш түсіресіз. Жүре алмайтын баланы оған отырғызсаңыз, ол аяғымен жүреді ғой, аяғына күш түсіресіз. А неліктен бала ұшымен тұрады? Енді оның себебі арқалай. Мүмкін ол балада тонус жоғары шығар. Аяқ бұлшық еттерінің тонусы жоғары болуы мүмкін. Яғни массаж қабылдауымыз керек. Мүмкін. Немесе бала әлі жүруді қалай жүру, дұрыс жүру керектігін білмейді. Мүмкін ол аяқтың ұшымен жүрген дұрыс деп санайтын шығар. Дұрыс жүруді де үйрету керек. Үйрету керек. Атана көрсету керек. Көрсету керек. Енді Накс айтып жатыр, аяғын ішке қарай басады деп. Ол жерде ішімен жүреді дейді аяғым. Ішке басады деді. Солай дейді ма? Ол вальгусты деформация болуы мүмкін, баланы көріп тұрған жоқпын. Оның себептері де арқалай. Яғни қазір тез арада не істеуіміз керек? Ортопед маманның кеңесін алу керек. Ортопед. Педиатр емес, бұл жерде ортопед шешеді. Ортопед маман шешеді. Жақсы. Енді бізге WhatsApp желісіне өте көп сұрақтар келген екен, біразын қамтып үлгере екен қанымдар. Сәлеметсіз бе, мен жасанамын дейді. Бірінші бөпем бір айға жақында толамыз. Бірінші бөпем дейді. Үлкен кішкентай, үлкен азамат болсын. Менде запор бар дейді. Емізіп жүріп, железаны қолдана берсек бола ма? Кейбіреулердің айтуынша темір іш қатырады дейді. Қызылорда қаласының жасана. Бір айлық бөпесі бар екен, 40-нан әлі шықпаған. Енді босан жас, босанушы ана болса, ол бір жылға дейін анада іш қатудың болуы қалыпты жағдай десек те болады. Біріншіден ол физиологиялық өзгеріс болды организмде, организмде гормоналды өзгеріс болды. Соның нәтижесінде іш қату жатуы мүмкін. Және де жаңа темір препаратын қолданғаннан кейін де іш қату болуы мүмкін. Енді бірақ сіз іш қатудан сақтанамын деп, мына жақта анемияны жіберіп алмауыңыз керек. Әрине емделу керек. Анемияның асқынуы ол өзіңізге кері әсер береді, еще баланың организміне кері әсер береді. Сәлеметсіздер ма, сұрағым, егер баланың тамағы қызарып ауырса, қандай шараларды бірінші болып жасау керек дейді? Шымкент қаласынан құйрық май пайдалы ма дейді? Жыр болған құйрық май. Менде өзімде әлеуметтік желіні жүргіземін ғой, сол кезде маған айтады аналар, үй жағдайында не жасасам болады дейді. Бала үй жағдайында өсіретін гүл емес. Қандай да бір балаңызда тамақ қызару, дене қызын көтерілуі, жүйтел пайда болса болды, педиатр кеңесін алу керек. Неліктен? Себебі тамақтың қызаруы ол фарингит болуы мүмкін, ол танзерит болуы мүмкін деген сияқты. Әйтеуір бір еттің ше? Жүйтелдің пайда болуының өзі де. Ол фарингиттен, ол танзериттен, ол бронхиттен, трахеиттен, пневмониядан болуы мүмкін. Сондықтан да балам жүйтелді тамағы қызады, үй жағдайында не істеймін деген сұрақ болмайды. Педиатрдың кеңесін алу керек. Педиатрдың кеңесін алу керек. Бізде тағы да телефон қоңырау бар екен. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыз. Есенсіз бе? Менің 5 жастағы немерем бар да, ақыл есі бүтін, өте ақылды, сондай алды. Бірақ немеремнің алақанында терлері түсіп жатады кейде. И мынау тістерінің барлығы уже қорттап, сөйтіп түсті да, сон зұмыға апарған ем, ол естесіні деп сөйтіп жатқанда, бірақ алаңдайында сол қаншалықты дұрыс болады, не істесем болады деген сияқты. Рахмет сізге, қазір жауап береміз. Берсенділік танытып жатқан барша қазақтың қыз келіншектеріне, әсіресе әжелеріне рахмет, тағзым. Рахмет. Жаңағы біріншісі жаңағы тістегі каристеді құрттау. Тіпті ерте жастан сүт тістері түспей жатып, бүткіл мына екі бар қап қарап тұрған кезде сондай бір.
Ол, мына тәтті тағамдарды көбірек жеудің нәтижесі. Балаға жалпы 3 жасқа дейін шоколадтың тәтті кәмпиттің дәмін татқызуға болмайды дейді. Мен айтамын да, мен прикорм қосымша тамақты беруді де үйретемін. Сол кезде айтамын, тұз қант қосудың қажеті жоқ. Неге дейді да аналар? Ол дәмді емес қой дейді. Сіз оны сіз ғана білесіз, бала тәттіні ашыны әлі ажырата алмайды. Оған мысалы ботқаны дайындайтын болсаңыз, сол ботқаның нағыз дәмін сезіну керек. Ол тәттіні тұзына қоссаңыз, ол өзінің нағыз дәмін сезініп, дәм сезу қабілеті дұрыс қалыптаспайды. И бұл 6 айдан бастап баланы егер де 2-3 жасқа дейін тәтті тағамдардан шектейтін болсаңыз, жалпы өскенде де бала тәттіге құмар болмайды. Бұл өзі бірнеше рет көз жеткізілген нәрсе. Аналар өздеріңізге, аналарға айтамын да, баланы зиянды жақсы көрмеңіз. Ол деген не сөз? На қолының терісі. Аха, ол әрине дерматологқа көрсету керек енді оны. Көрмей жатып, бірдеңе деп қиын. Жақсы. Тағы да WhatsApp желісіне келген сұрақ бар екен. Қайырлы күн дейді. Амансыз ба? Сізге де қайырлы күн болсын. Орал қаласынанмын. Менің 4 жиенімде бесікке бөленіп өсті. Бесікте ұйықтаса 2-3 сағаттап ұйықтайтын кездері болады. Тіпті 2 жасқа келсе де аяқтары бесіктен шығып тұрса да, ұйқысы келгенде сол бесігінің қасына барып тұрады. Құдағайым әп әдемі етіп бөлеп тастайды. Әнші қызым баласын бесікке бөледі ме екен? Өнер адамдары бесікке бөлей ме екен? Жалпы сол кісілер бесікке бөлесе бүкіл қазаққа өнеге еді ғой дейді Орал қаласынан. Рахмет үлкен. Сауалыңыз өте әдемі. Мен енді бесікке бөлейтін ең бірінші қызымнан бастап бесікке бөлеген әншілердің қатарындамын деп бәрекелді. Сондықтан да енді бесік ол енді сонау ата бабамыздан келе жатқан дүние ғой. Ол бір киелі зат деп ойлаймын өзім. Жаңа дүниеге келгеннен кейін сол бесікке салу рәсімін бекерден бекер жасамаған шығар енді ата бабаларымыз. Сондықтан да ол рәсімнің бәрін жасап, тіпті 1 жасқа дейін мен бесікке жатқыздым қыздарымды. Содан педиатрлар көріп, ой, бесікке жатқан бала ғой мынау деп басы неге жалпағып кеткен деп. Енді ол сол шынында да басқа әсер етеді ғой деймін, сол бесікке жата берген ше. Жата берген. Иә. Ол енді бір шын айтқанда маған өте қолайлы болды. Бесікке жатқызып, жоқ, концертке кетеміз ғой деген. Мен 40-ына шықпай жатып концертке шығып кеткем. Алда. Иә, жаңа ана концерт, мынау концерт, 40 күндік ананың күтімі қайда қалды? Сонда енді айтып отырмын ғой, бірінші балада сол 23 жасымызда кішкене жас болдық па? Ой, әдекеңде кеттік ана қалаға барайық концертке, мына жерге барайық, ана жерге барып келесің. Есімде бір екі концертте қазір ғана баламды емізіп келдім. Иә, солай жүгіріс болды. Сондықтан да бесікке бөледік. Жап жақсы өсті, Аллаға шүкір. Енді анда-санда жаңағы бесікке жатқызып, оның барлық жоралғыларын жасағанның ешқандай да айыбы жоқ деп ойлаймын. Әрине, барлығымыз бесікте өстік, баламызды бесікке саламыз ғой. Сонда мен өзімнің лайфхак дейміз ғой қазір, сондай мен бөлсемін да аналармен. Қандай? Ұршықты бесікте жатқан кезде аяқты былай керіп бөлейміз ғой. Сол кезде ұршықтың жаңағы дисплазияға әсер пайда болуына себепкер болады. Соны кермес үшін екі аяқтың ортасына пеленка қойып, өздігінен жатуына мүмкіндік беру. Пеленка бір жағынан шүмекті итеріп тұрады, бір жағынан аяқты қозғалтпай ұстап тұрады. Сонда өз қалпында баланы бөлесіз. О заманда бұл заман жаңағы жүргегі несіменен жаңағы қаз не дейді подгузники. Памперспен бөліп жүрген аналары бар. Ол асылында негізінде баланы өте қатты тыйышсыздық қалып баратын шығар. Бесіктің өзі тазалық үшін бөлейміз қой. Иә. Ал егер де өзінің жүргегімен бөлетін болса, ол білмеймін енді ол жерде. Сондықтан да жүргекті шешіп, жаңағыдай екі аяқтың ортасына жаялығын қойып, бөлесе аяқты қатты тартып тастамай. Бәрекелді. Тағы да сұрақтарға жауап берейік. Ассаляму алейкум, алейкум ассалям. Қалдарыңыз қалай, иншалла. Менің сұрағым, қызым, бүгін бір ай болдық. Көтені қызара берсе не істейім? Бірінші баламыз, екінші сұрағым, баланың тойып-тоймай жатқан қалай білем дейді Қарағандыдан. Жаңа арқадан екен. Қандай керемет тәтті сұрақтар. Жаңа қыздары біріншіден ол гигиенаны дұрыс сақтамауынан болуы мүмкін. Екіншіден қазіргі киіп жүрген жүргегі аллергия беріп жатуы мүмкін. Сондықтан да гигиенасын сақтап, құрғатып барып кигізіп, и жүргегін ауыстыру керек басқа түрге. Салмақ қосып қоспай тойып-тоймай жатқанын ол ай сайынғы салмақ қосуынан білуге болады.
жоқ, күні бойына бала кейде мысалы тым қатты қысып қоя берсе, емген сүтін барлығын сыртқа шығарып. Ол енді жыламаса, бала жыламаса, ол тойып жатыр деген сөз. Қанша арасына қанша уақыт салып емізіп отырдыңыз мысалы? Мен енді күні бойы... Ол бала мен сосын қыз баланың емуінде екі түрі ма? Иә, әрине. Ол бала қомағайлау бола ма? Жоқ, қомағайлау емес, қыз бала нәзік болады. Ол еме алмайды. Арбиып ол еме. Шаршап қалады. Ол балалар еме береді енді. Қыз балалар кішкене нәзіктеу болады. Сосын кейін тез ұйықтап қала береді, шаршап, иектер шаршап. Сондықтан ол шаршап ұйықтап қалды деген деме, емізе беру керек. Одан кейін ол тыныш ұйықтап жатса, бала тоқ деген сөз, менің ойымша. Ал енді жылай береді ғой шыңғырып, ол аш. Ол аш. Кешіріңіз, сөзіңіз бөлгеніме. Айтағыңыз. Жаңа айтып жатыр ғой, салмақ қосуына қарай білеміз дедік қой. Сосын Дана ханым айтып жатыр, жыламаса дейді. Ол да дұрыс бір жағынан, бірақ бала бірнеше себеппен жылауы мүмкін. Іші кеуіп жатуы мүмкін, бөлменің температурасы ұнамай жатуы мүмкін. Ыстық болуы мүмкін. Қандай бөлменің температурасы қанша болу керек? 22 градустан төмен болмау керек. Қоңыр салқын. 22-ден 28 арасында болу керек қой. Одан төмен болмау керек бірақ. Баланы көбіне қаттыға жатқызып жатады. Қаншалықты дұрыс? Әрине дұрыс. Дұрыс па? Дұрыс. Сонда енді қатты дегенде, ол қандай қатты дегенде ғой. Бір көрпеше жайып жатқызса болады деген сияқты. Жақсы. Өте керемет тақырып қазір. Ассаляму алейкум, рахматуллахи баракатуха, ассаляму алейкум, жылтуха дейді. Сары ғой жаңағы болды. Ауруханада орын жоқ, педиатр үйде. Ұрсасан және глюкоза ерітіндісін сумен езіп беріндер деді. Далада көп жүру керек деді. Қаншалықты дұрыс? Енді бұл жерде билирубин деңгейіне қарай. Билирубин деңгейіне. Енді педиатр жаңағыдай өзі баланы көріп, билирубин деңгейін көріп, емін тағайындаса, онда дұрыс. Далада. Жақсы, бірақ дей тұрғанмен де педиатрменен кеңескен бақылауында дұрыс болған. Қайырлы күн, өте жақсы тақырып, баланың іші қарын ашқанынан да өтеді екен. Менің балама да болған, менің баламда да болған. Пюре беріп бастап едім, барлығы түзелді. Пайдасы тиеме деп айтып жатырмын дейді. Рахмет сізге. Алла разы болсын. Бұл кісі кішкене шатасып тұрған сияқты. Әрине, қосымша тамақ жеген баланың үлкен дәретті қоюлана түседі. Ол кісі іш өтуді басқа нәрсемен шатастырып жатқан сияқты. Іш өту деп, үш күннен көп нәжісті айтамыз. Жақсы. Тағы да бізде тікелей эфирде телефон қоңырауы бар екен, бізді қуантады. Кішкентай балалары. Алло. Алло, тыңдап тұрмыз, айта қойыңыз. Сәлеметсізде, менің сұрағым бар еді, педиатр ханымға. Бірінші сұрағым жағы, қызымның бір жас екі ай жасы. Сол күнің алғы еттері көтеріліп бітіп, және жарымыз бір еті шығып жатыр. Педиатрға апарайын ба, стоматологқа апарайын ба, соны білмей жатырмын. Ең екінші сұрағым горшокқа қалай керек деп болады. Бірінші сұрақ бойынша балалар стоматологына бару керек. Ал екінші сұрақ бойынша горшокқа үйрету, бұл бір жарым жастан жоғары ғана үйретуге болады. Оған дейін әрине сіз тоса аласыз, бірақ бір жарым жастан деп айтып жатырмын. Неге? Ол кезде баланың миымен қуықтағы сигнал сол кезде пайда болады. Сол кезде ол қуығының толғаны жөнінде біледі. Енді мен сізге бір қызық айтайыншы, бір құрбым бар. Қырқынан шыққан немересін бірден жаңағы үйретіп жатыр. Солай үйретіп жатыр. Бұл қаншалықты дұрыс? Тосуға болады, бірақ 90 градуста емес, байынан ұстап тосуға болады. Бірақ ол кезде ол шартты түрде шығады да, бала өзі сигнал бергеннен білмейді. Просто сол уақытта баланы үйретіп қойды, и соған ол шығады. Ал ол бір жарым екі жастан жоғары ғана қуықпен мида сигнал пайда болып, толғандығын біледі. Оған дейін бесполезно дейсіз. Иә, оған дейін анасы өзі эмоционально шаршауы мүмкін, физически шаршауы. Енді мына жерде Данатай, кішкентайларды сіз қанша жастан бастап тосып үйреттіңіз, және де баланың шошуынан болады, болмаса қуығына суық тиюден болады ма, жаңағы бұрынды кеңес үкіметінің балаларында жиірек кездесетін жағдай еді, бала төсегіне кішетіп жіберіп қояды, тіпті үлкен жасқа дейін. Осы қаншалықты, не себепті, неліктен? Дана ханым, сізде болды ма ондай балаларда? Неше жаста үйреттіңіз балаларды? Сол жаңа кішкене есейіп қойды, олай болмайды дегенді білген кезде ғана үйретпесек, енді
бір жарым екі жас қой сол. Оған дейін оны үйрету мүмкін емес ау сол. Екі жастан кейін жаңа балабақшаға дайындай бастаймыз ғой. Сол кезде балабақшаға барасың, ертең деген жаңа қасындағы балалар күледі деп айтып барып, соны түсінгенде ғана барып, жаңа екі жас, үш жас енді шын айтқанда. Сол кезде уже бала дайын болады. Жаңа айтып жатсыз ғой, төсекке жер қояды деп. Бес жасқа дейін ол қалыпты жағдай. Инурез деп айталады. Қалай деп аталады? Инурез. Түнгі дәретін ұстай алмау. Ол жаңағыда айтқандай орталық жүйке жүйесін толыққанда әлі дамып бітпегендігінен. Жаңа түнгі ұйықтап жатқан кезде бала дәретке шыққысы келгендігін миына сигнал бармайды, содан жіберіп қояды. Ол мүмкін ол сол күні өте белсенді ойнады, қатты шаршады, соның нәтижесінде. Ал 5 жастан жоғары уже ол патология, емдеу керек. Яғни 5 жасқа дейін бөпеңіз түнде абайсызда бір жаңағы күшетіп қойса, қатты қапаланып ұрыспай қойыңыздаршы деп қояйын да, телефон қоңырауына кезек берейік. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен 3 айлық балам бар еді, мойны қисық, кривошия деп айтқан. Туған кезде акушерка кесіп, мен ба білмеймін, бұғана сүйрігі сынып кеткенше, содан болуы мүмкін ба, мойында түйіні бар, а врачтар кривошия деп айтқан. Не істеуге болады? Рахмет сізге. Бұл кісі енді бірінші кезекте хирург, ортопедтің кеңесін алу керек. Кривошия болуы мүмкін, немесе бір жақты бейімделу деген бар. Аналар бір жақты омыраумен жиі емізе беруден, бір жақты жатқыза беруден балалар оңға немесе солға бейімделіп қалады. Енді сол екен ажыратып алу керек. Балапан тезірек емделіп кетуінен тілекшіміз. Енді кішкене дейді, сәлеметсіз ба дейді, Нұрсұлтан қаласынан 4 айлық баланың мойнын дұрыс ұстамауы неге байланысты? Бобат терапиясы және войты туралы толығырақ айтып бере ала ма дейді? Мойын дұрыс ұстамауы, енді баланы тағы да көру керек. Не нәрсені айтқан кезде, біз енді баланы көрмей жатып, онлайн тұрғыдан кеңес айта алмаймыз, бірақ бағыт-бағдар бере аламыз ғой. Енді мойын дұрыс ұстамауы, әрине 4 айлық бала мойын ұстау керек. Мүмкін балада бұлшықет тонусы төмен шығар. Содан бүкіл бұлшықет тонусы төмен болған кезде, ол балада физикалық даму кеш болады. Кеш мойын ұстай, кеш аунайды, кеш отырады. Себебін анықтау керек, емдеу керек. А войты терапиясы деген қандай ол? Ол жағынан енді ортопед мамандарын кеңесін алу керек шығар. Жақсы, түсіндік. Массаж алу керек шығар мүмкін. Мүмкін, иә. Бірінші жаңа айтқанымда себебін анықтау керек та. Неврологиялық бұзылыстары бар ма, соны емдеу керек деген. Негізі сол кішкентай балаға көбірек массаж жасау керек қой. Кішкене қан айналысып жақсы болады. Әр балада қанша сіз массаж алып тұрдыңыз, неше жасқа дейін? Сосын арнайы өзіңіздің барлық балаға бір адам жасады ма массажды? Иә, ол кісі қартайып та қалды уже, жасай беремін деп. Біз енді қартайтты құдайға үйге жақындау жерін іздейміз ғой енді. Жұмысынан шығып үйге келіп массаж жасап беріп, негізі сол мен өзім жалпы балаларға массаж жасатқан жақсы көремін. Өзі бір бір не болады да, бір қалай айтсам, аяқ қолдары қайта-қайта жақсы болып, біртүрлі анандай бетіне қан жүгіріп дейміз ғой қазақта, сондай болып кетеді балаша массаж жасатқан сайын. Сосын енді қырқына дейін де жасатамыз, қырқынан кейін де енді былай аяқ қолдарын кішкене сермеліп қалсын деп енді беске жатқызамыз дегендей, ол бір өзі тұрып жүрмейді бала, сондықтан көбірек қан айналысым жақсы болсын десеңіздер, меніңше массаж жасатып, кішкене үйде массаж шақырмасаңыз да, өздеріңіз үйреніп алсаңыздар да болады. Көп қой қазір интернет желісінде қалай жасау керек дегенде, соның барлығын қарап, көбірек массаж, көбірек қимыл, көбірек суға түсіріп, жаңа сылап, былай-былай тартқылап сүйту керек баланы. Баланы қаншалықты екі қолынан деген өс-өс-өс деген, бізде бір ұят болады деген бар, әкен келе жатыр деген бар, өс-өс-өс деп бүйтіп жұлқылау бар. Осы процесс, жұлқылау процесі қаншалықты дұрыс-дұрыс емес? Өте қауіпті десем болады, себебі аналар ол дұрыс ұстамаса, буын сүйектерін шығып кету жағдайы жоғары. Кейде мойнын ұзартам деп мойнын да созып жататындар бар. Ондай жағдайлар керек емес. Белсенді жаттығу жасауға болмайды балаға. Қатты жасауға болмайды. Белсенді аяқтау мойнына созу болмайды. Бірақ жай дамуға қатысты. Қазір әлеуметтік желіде бір батырлық көрсету пайда болып кетті ғой. Балалардың екі алақанына салып алады да бүйтіп жаңағы. Сондай нәрсе жасап жатады. Ол қаншалықты қауіпті? Әрине, құлатып алу қауіпі бар. Құлатып алса, травма болады түрлі.
Жаса келердің құлағына алтын сыра. Ол, онда түрек жасағандар, ол просмотр жинайтындар. Көп аналар қалай жасап тұр екен, көп адамдар не істеп тұр екен деп қарайды ол. Сосын ол қайта-қайта қаралым жинайды. Сондай ғой. Және де 3-4 сұрақ қалды, мына жерде бәрін қосып бір қойып кетейін, өйткені бізде не бар 4-ақ минут уақыт қалыпты. Кішкене баланың аузынан су ағып тоқтамай, омырауы су болып жүреді ғой. Сол неден болады екен? Сәби 2 жаста Орал қаласынан. Сәлеметсіздер ме, балам 1 жас 6 ай, емшектен қалай шығарсам болады? Ол бала, өзім жұмысқа шығып кеттім, балам жабысып емеді. Құдай-ай, жабысып берсе емзең беріңізші. Сәлеметсіз бе, Атыраудамын, қызым 4 қолын сұрады. Не себепті? Онда сұра жазы. Сәлеметсіздер ме, Шымкент қаласынамын, жас анам. Менің балам 3 айлық, ішінде ыстығы көп, іші ысып тұрады. Терлегіш қалай кетірсе болады, және үлкен дәретті күніне қанша уақыт шығу керек? Бізде бір-ақ рет қана шығады дейді. Өте-өте қажетті ақпараттар. Тез-тез жауап беріп көрейік. Қайсына бастарыңды... 4 қолын неге сұрады? Ол 1 жасқа дейін қалыпты жағдай. Қалыпты жағдай. 1 жастан аса сорса, онда балада қандай да бір стрестік жағдайлар болды деген сөз. Келесі сұрақ, омыраудан шығару. 2 жасқа дейін бүкіл денсаулық сақтау ұйымының ұйғарымы бойынша, және де біз дінде де 2 жасқа дейін баланы емізу. Ал енді қандай да бір жағдай болатын болса, 2 жағдайда шығаруға болады. Бірінші, поэтапны шығару деген бар. Ол күндізгі емізуді азайту. Содан кейін түнгі емізуді ғана алып қалу, кейін түнгі емізуді де алып тастау. Солай, ол балаға стресс болмайды, өзіңізге де стресс болмайды анасына. Егер емізу саны аз болған кезде, жаңаға омыраға сүттің жиналуы да болмайды деген. Баланың ішіндегі ыстық ше? Енді ол жерде баланы көру керек. Ыстық дегенді, нақты мынандай деген нәрсе ол жағына. Одан кейін жаңа айтты, неше рет дәрет, үш айлық бала күніне 1-2 рет дәретке шығуы қалыпты жағдай. Кейде тағы да айтамын осы. Бізде қазір уақытымыз өте азғантай болып тұр. 1-2 минутта ғана уақытымыз бар екен. Бір бір ауыз жылы сөздеріңізбен қаймана қазақ қыз-келіншектеріне сөзіңізді айтсаңыздар. Ал енді барлық аналарға күш қуат тілеймін. Балаларыңызды аман есен үлкейтіп алып, енді көбінесе жас аналар сияқты ғой бізді қарап отқан апалар, немерелеріңіз, балаларыңыз аман есен, денсаулық мықты болып өссін. Тілектеспін сіздерге, күш қуат, сабырлық тілеймін. Барлық жақсы болсын. Өзіңіз. Баршаңызбен эфирде бірге болғаныма қуаныштымын. Біздегі дәрігерлердің, соның ішіндегі менің басты миссиям бұл сауатты ана, денсау бала, яғни аналарға білім беру. Сіздерге осындай пайдалы ақпаратымен бөлісе алғаныма қуаныштымын. Сіздермен де бір эфирде болғаныма қуаныштымын. Мен де өте қуаныштымын. Сонда жүздеріңіз жадырап, адам бір көңілінде көтеріп. Енді қадірлі телекөрермендер, әсіресе қыз-келіншектер, жас аналар, біз 5 жасқа дейінгі баланың күтімі жайында бүгін қамтығандай болдық. Әрине, көп сұрақтар жауапсыз қалып жатты. Яке, бұл бағдарламаны тағы да бұл тақырыпты біз көтереміз деген жағдай шығар деп ойлаймыз. Не айтамыз? Келесі эфирде жүздескенше, бата берер қарияларымыздың қатары азаймасын, сәбилеріміздің тыңғайықсы тыныш болсын. Аман болайық.